Ұлыбританияда Құранның әлемдегі ең көне парағы табылды. Бирмингем университетінің қызметкерлері кітапханада сақталған қасиетті кітаптың парағы 6-шы ғасырдың аяғы мен 7-ші ғасырда жазылғаны анықтады. Ғалымдардың айтуынша, бұл парақты жазған адам Мұхаммед пайғамбармен кездескен немесе оның насихатын тыңдаған жан болу керек. Жүздеген жылдар қолтаңба таяу шығыстан келген кітаптар және құжаттармен бірге оқу орнының кітапханасында сақталып келген. Зерттеушілер мәтіннің қой немесе ешкі терісіне жазылғанын айтады. Қолжазбаны жұртшылық тек қазан айында ғана тамашалай алады.